Саламатсыздар ма, менің сүйікті көрермендерім? Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен осындай дәмді әрі мазалы самсаның рецептімен сіздермен бөліскелі отырмын. Видеоны асықпай соңына дейін қараңыздар. Егер де менің осы самсам сіздерге ұнаған болса, комментарий қалдырыңыздар, және де өздеріңіз қандай самса дайындайсыздар, сол туралы да бөліссеңіздер болады. Алда уақытта мен сіздермен көптеген рецепттермен бөлісетін боламын. Сондықтан мен каналымда колокольчикті басып тіркеліп қойыңыздар. Ең бірінші біз 500 грамм ұнға 250 грамм немесе 200 грамм сары майды үгіткіштен өткізіп, ұнға бір келкі етіп араластырамыз. Яғни ұнның толыққанды қолымыздың, саусағымыздың күшіменен, көмегімен жақсылап бір келкі етіп, ұнмен майды араластыратын боламыз. Енді біз ұнымыздың ортасын ашып, ішіне 300 граммдай айран құямыз. Айранымыздың майы азда болса өте жақсы болады, және де бір жұмыртқа жарып саламыз. Енді осының үстіне бір чай қасық тұзымызды саламыз, және де бір чай қасық шекер саламыз, және де бір чай қасық қопсытқышты, яғни қамыр қопсытқышты саламыз. Сөйтіп жақсылап араластырамыз. Енді жақсылап үйіліп, иін әбден қандырамыз. Енді қамырымызды 20 минутқа ұзартқышқа апарып салып қоямыз. 20 минут бойы біздің қамырымыз тыңу керек. «500 грамм біздің фаршымыздың үстіне біреу үлкен, немесе екі пиязымызды салып турап, кубик қылып турап саламыз, және де көкөніс, яғни зелень, укроп, петрушка турасақ болады, және де тұз араластырамыз, зира қосамыз, және де черный перец қосамыз. Мен кориандр да қостым. Салмамызды енді өстіп қолымызбен дайындап аламыз.
Енді біздің қамырымыз таңда. Енді осы жерден бірнеше бөлікке бөліп, оны домалақтап, шарик жасап, шетінен алып отырып, жайып, осындай самсамызды бастаймыз. Өздеріңіз көріп отқандағыдай, нанды төртке бөліп, фаршты ортасына салып, жан-жағын өзің көрсетіп отқандай етіп, ұзын етіп кесіп отырып, оң жағын бір, сол жағын бір алып отырып, біз фарштың формасын жасаймыз. Қалғанның бәрін суретке қарап отырып жасасаңыздар болады. Менің қалай жасадым, сол сияқты жасап отырсаңыздар, дәмді керемет самса болып шығады.
Мінекей осындай самсамыз біздің дайын болды. Осындай керемет дәмді әрі сәнді самсамыз дайын болды. Сүйікті менің көрермендерім, алдағы уақытта мен көптеген рецепттермен сіздермен бөлісетін боламын. Әрі оңай, әрі жылдам. Сол себепті менің каналыма тіркеліп, колокольчикті басып қойыңыздар.